Индер ауданы әкімдігінің қолдауымен аудандық кәсіпкерлік, өнергәсіп және туризм, ауыл шаруашылығы бөлімдерінің ұйымдастыруымен аудан кәсіпкерлермен кездесу өткізілді. Кездесуге аудан әкімі, облыстық салалық басқарма басшылары қатысып, ауылдық жердегі шағын несиелендіру, ауылдық жерлерде кәсіпкерлікті дамыту, 2021-2025 жылдарға арналған кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі ұлттық жоба шеңберінде жаңа бизнес идеяларды іске асыруға арналған мемлекеттік грант ауыл аманаты жобасы арқылы 2,5%-ben берілетін несие шарттары түсіндіріліп, кәсіпкерлер мен шаруагерлерді толғандырып жүрген мәселелер тыңдалды. Олар толғандырған сұрақтарына жауап алып, өз ұсыныстарын таныстырды. Бүгін Индер ауданына келіп отырмыз. Облыстық кәсіпкерлік және туризм басқармасына, облыстық ауыл шаруашылығы, жұмыспен қамту басқармаларынан, одан басқа қаржы институттары дейміз, даму қорына, атамекен кәсіпкерлер палатасы бар, несие корпорациясы бар. Осы топпен, үлкен топпен, делегациямен Индер ауданына келіп отырмыз. Көптеген кәсіпкерлер, шаруа қожалықтары қатысты. Біздің келу мақсатымыз қазір көптеген мемлекеттік бағдарламалар іске асырылып жатыр. Оның ішінде жас кәсіпкерлерге 2,5%-ben несие беру, ауыл аманаты бағдарламасы аясында ауылда жасайтын шаруаларға, кәсіпкерлерге жеңілдетілген 2,5%-ben несие беру осы жылы іске асыру басталады деген жоспарда ауыл шаруашылығы басқармасымен. Бұдан басқа даму қоры арқылы 6%-ben біздің өңірлік бағдарлама бар, бизнес аймақ бағдарламасы 6%-7%-ben осындай бағдарламаларды кәсіпкерлерге түсіндіру, ақпарат ретінде кәсіпкерлікпен айналысуға шақыру. Бұдан басқа қандай проблемалық жүйелі мәселелері бар, соларды талқылап шешу жолдарын жаңағы іске асыру болып табылады.